Алматыдағы тұрғын үйлер жер сілкінісіне қаншалықты төзімді? Бұл сұраққа бүгін сейсмология институты директорының орынбасары Нұрсәрсен Өзбеков жауап берді. Айтуынша, қаладағы барлық нысандар құжаттандыру рәсімін өткен, соның негізінде олардың сейсмикалық төзімділігі анықталған. Бұл мәлімет бірыңғай электронды базаға жинақтаулы тұр. Тіпті қалалық әкімдіктің қолдауымен мектеп, балабақша, аурухана, емхана секілді әлеуметтік нысандардың қауіпсіздігі күшейтілген. Сондай-ақ жер сілкінісін алдын ала хабарлайтын сейсмикалық станциялар іске қосылған. Ол станцияның негізгі мақсаты жер сілкінісі болып ған сәттен бастап жер сілкінісі қыртысында туындайтын сейсмикалық толқындардың таралу ерекшеліктеріне байланысты алдын ала хабарлау болып табылады. Мысалы, жер сілкінісі туындаған кезде жер қыртысында әртүрлі сейсмикалық толқындар туындайды. Көлемді толқындар, беткейлік толқындар, көлденең толқындар, тіке толқындар. Мына станциялар сол екі толқынның таралу негізіне ерекшеліктеріне негізделген. Сейсмологтың айтуынша, Алматыда жеті балдық жер сілкінісі болмайды. Бола қалса, беткейлік толқын бірінші келеді. Оның жылдамдығы секундына 6 шақырым. Сейсмикалық станциялар соны сезіп дабыл қаға бастайды. Тұрғындар осы аралықта қауіпсіз жерге шоғырланып үлгеруі керек. Себебі одан кейін көлденең толқын ұрады. Оның жылдамдығы секундына 3 шақырым. Жойқын күшпен соғады. Жалпы елімізде сейсмикалық аймақтар анықталған, ол Алматы, Шығыс Қазақстан, Жамбыл, Түркістан, Маңғыстау облыстары. Енді осы өңірлердің аудандастыру картасы жасалуы керек. Әзірге тек екі өңірдікі бар, дейді сейсмолог.